Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо дармада Айгүл Жұмашқызы. Алакөл жағасында 720 орынды жалын лагері қайта жаңғырмақ. Ауданға қарасты Лепсі ауылында спорт кешені бой көтереді. Ал Балқаш ауданы орталығында тұңғыш рет көп қабатты тұрғын үй салынбақ. Бұл жобалар облыс әкімі тыңдалымында мақұлданды. Өңір басшысы Амандық Баталов қос аудан әкімінің атқарған жұмыстары мен жоспарларын тыңдады. Алакөл ауданы қай салада да алдағы орында. Экономика, туризм, өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, инвестиция тарту, мемлекеттік бағдарламалардың орындалуы және тағы басқа көрсеткіштер 100% орындалған. Тіпті белгіленген межеден асып жығылады. Жалпы 10 айда ауданға 34 миллиардтан аса инвестиция тартылған. Бұл жұмыс әлі де ілгерілемек. 2021 жылға ірі жобалар жоспарланған. Станция Дост 14,5 миллиард инвестиция беріп отыр. Қазіргі кезде 24 үйдің ремонт жасалды, 5 скважина басылды, и переход мост через этот железный дорогу. Ол қайма? Уже бастап жұмыстарын бастап атыр. Енді 14,5 миллиард шуба. Соның кімен бірге Теңіз Транс Групп 6 миллион тонна жүкке тоже жұмыстар басталды, 29 миллиард. Бұл 3 жылға арналған үлкен инвестиция. Балық өсіру. Біз қазір серпіншіпен келістік. Бұл жер 100 гектар жер бөліп бердік. Анода да өзіңізбен бірге Шардараға барған кездегі үлкен программаны осыны қолға асырайық деп жатырмыз. Жылына 200 тонна балық, 18 жұмыс орны ашылады. Ауданда атқарылған жұмыстан бөлек аумақта түйіні шешілмей жатқан өзекті мәселе көп. Аудан әкімі Амандық Баталовтан мүмкіндігінше қаржылай қолдауды сұрады. Барлығы халықтың көкейінде жүрген мәселе. Аудандағы Тоқжайлау, Қоңыр, Кеңес, Лепсі, Бибиқан ауылдарын орталықтандырылған ауыз суға қосу мәселесін көтерді. Ақши ауылында жазда электр энергия қуаты азаятынын тілге тиек етті. Сондықтан 28 трансформатор қажет. Кәріз жүйесін тазалау техникасын көбейту маңыздылығына тоқталды. Сонымен қатар аумақтағы ірі жылыту қазандығы қуатын арттыруға мұқтаж. Ауданда өзіміздің қолдауымызбен 17 гигакалориялық котельні орнатылған. Бүгінгі таңда ол жерде 1745 адам абонент бар. Енді кезекте тұр, қосамыз деп 654 адам тұр. Бірақ та Амандық апаш мошын жетпей жатыр. Біз мына гектарлы үйлер салып жатырмыз, и плюс частниктер қосылып отыр. Бүткіл социальный объектілердің бәрі қосылып отыр. Бүгін уже пределге келдім. Енді мен қазір пайыздық ақша бөлінді 32 миллион. Осы айдың аяғында, декабрьдің аяғында экспертиза шығады. Примерно 1,5 миллиард ақша реконструкцияна, неге 4 котел керек, 10 гекакалорияда, 40 гекакалория, сонда шаралды полностью жылумен қамтамасыз етуге возможность болады. Халықты баспанамен қамту игіз. Ауданда тұрғын үй кезегінде 1176 адам тұр. Осы ретте Әлібек Әскербекұлы Шаралда 60 пәтерлі көпқабатты бір үймен Қабанбай Батыр ауылына 10 жеке тұрғын үй салуды ұсынды. Бұл бойынша қажетті құжаттар реттеліп жатыр. Айдында Алакөл ауданында атқарылған жұмыстар мен аумақ басшысы көтерген мәселелерге Амандық Баталов риза болды. Баяндаған екі маңызды жобасын бірден мақұлдады. Бірі көл жағалауындағы жалын балалар лагері. Жауаптыларға 720 орындық демалыс орнын қайта жандандыруға тезірек кірісу керектігін айтты. Ал екіншісі Лепсі ауылындағы спорт кешені құрылысы. Если нет, вовремя надо исправление я сделаю. Вот пусть быстро переделает, чтобы красиво было. Все. Нурбах корабль возьму. Акеп маған көрсетін де. Жақсы. Давай поставимся. Балқаш ауданының да 10 айдағы әлеуметтік экономикалық көрсеткіші жоғары. Барлық индикаторлар уақытылы орындалды. Жалпы ішкі өнім 23 миллиард теңге. 14 мыңнан аса ет өндірілді. 8 мың гектар алқапқа күріш себіліп, 33 мың тонна ақ маржан жиналған. 6 миллиард теңгеден аса инвестиция тартылды. Келесі жылға да ауқымды жоспарлар бар. Екі тур қайрат деген фирма, ол мына Мияшевінен дәрі шығару. Оған жерін бәрін шешіп берді. Қазіргі уақытта құрылысын бастауға проектісін дайындап, келесі жылы уже сол объемды қосамыз деген жоспарлар бар. Жалпы 3,5 миллиард теңгенің көлемінде осы жеке кәсіпкерлердің есебінен қосымша келесі жылға осында жоспарлар дайындап отырмыз. Олар енді іске қосылады деген, оның сыртында енді мал шаруашылығынан Динар-Ранш жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 1,5 миллиард теңгеге тағы да 1,5 басқа сүт фермасының құрылысын бастап кетті.
Балқаш ауданында шешілмей жатқан мәселелер бар. Өзектісі Балқаш көліне таяу орналасқан Қарой ауылындағы балық зауыты. Жабылу қаупы бар. Кәсіпкерлерге көлге қатынайтын жолдағы ескі көпірлер кедергі келтіруде. Сапасы сын көтермейтін өтпелі жолда апаттар көбейген. Екі көпір құрылысына 6 миллион теңге бөлуді өтінді. Мұндан бөлек Бақанас ауылы халқын баспанамен қамту үшін көп қабатты тұрғын үй салуды ұсынды. Пайыздарын дайындап отырмын. Бақанас ауылынан 20 жалгерлік тұрғын үйге. Плюс оның 445 миллион теңгеге және 20 жалгерлік тұрғын үйдің ғана инженерлік коммуникациялық жүйелеріне. Қазір осының біреуінің 5 этажды үйдің пайыздысын толық жасап біттік. Айта кетейік, Балқаш ауданында газдандыру ісі де ілгері. Бақанас пен Ақдала ауылдарында көгілдір отын тартылып жатыр. Алдағы уақытта 3-7 миллиард теңге бөлініп, 4 ауылға табиғи газ жүргізілмек. Жалпы Балқаш ауданы экономикалық әлеуеті зор мекен. Бұл аумақ инвесторларды көптеп тартып, маңызды әрі ірі жобаларды іске асыруға мүмкіндігі жетеді. Сондықтан Амандық Баталов аудан әкіміне осы қарқыннан таймай жұмыс істеуді тапсырды. Мадина Берікқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Сондай-ақ Еңбекші Қазақ пен Жамбыл аудандарда атқарылған жұмыстар мен алдағы жоспарларын өңір басшысына баяндады. Мегаполиске жақын орналасқан қос аумақ тыңдалымда өз ұсыныстарын білдірді. Еңбекші Қазақ ауданы кез келген саланы дамытуға қолайлы аумақ. Он айда ауыл шаруашылығы 117,3 миллиард теңгеге жеткен. Соя, жеміс, жидек, асыл тұқымды ірі қаралар, инцентивті бақтар жұмыстарын жүргізіп жатыр. Өнеркәсіпте де ілгерілеу бар. 38,6 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Биыл қазба байлық комбинаты, жел станциясы және гидроэлектростанциясы құрылыстары басталды. 35,2 миллиард теңге инвестиция тартылған. Десе де облыс әкімі Амандық Баталов бұл жұмысқа қарқын қосу керектігін міндеттеді. Мегаполиске жақын орналасқан аудан болғандықтан инвесторларға бар жағдайы жасауға болады. Аудан әкіміне кәсіпкерлерді көптеп тартуды тапсырды. Везде Еңбекші Қазақ керен бұл хвасте, да? В этом году такие планы построят. К тебе завтра в очереди стояли инвесторы. Инвестфорум сам проводил. Я целый слушай, как он, западная область стоит. Территорингова, халкингова, бәрі. Понял. Особенно вот это, то, что сейчас интенсивные сады, плодовочная продукция, вот, перерабатывающая промышленность. И ты вот эти вот показатели, объем, ДРВ должен у тебя расти, и экономика должна на глазах подниматься. Еңбекші Қазақ ауданында суармалы су тапшы. Ирригация жүйелерінің тозығы жеткен. Жөндеуді қажет етеді. Бұл өзекті мәселе бірнеше ауылдық округте тіркеліп отыр. Осы ретте облыс басшысы бұл мәселені жауаптыларға бақылауға алуды тапсырды. Мұнан бөлек аудандағы су жүйелері де ескірген. Жөндеуден өткізу үшін 150 миллион теңге қажет. Сонымен қатар аумақта халыққа қызмет көрсететін мекемелер апатты жағдайда тұр. Архитектура, все сидят в старых инспекционных помещениях, вот на слайдах видите. Бір здание салып кірсек, одно здание. И разместить там open space. В хорошем месте, чтобы он участок подберут. Сделайте хорошую. Салпаемся. Ал Жамбыл ауданда инвестиция көрсеткіші күрт төмендеген. Он айда 19 миллиард теңге тартылған. Өткен жылмен салыстырғанда 12 миллиард теңгеге кем болып отыр. Бұл жұмыс бойынша Амандық Баталов аудан әкіміне сын айтты. Алдында 15 аудан өтті. У всех какие-то есть инвестиционные проекты, все что-то делают, все что-то шевелятся, бір инвесторлар шақырып. Жамбыл ауданы суармалы алқапты ұлғайтуға мұқтаж. Ол үшін 5 магистральды каналды реттеу қажет. 450 миллион теңге қаражат керек. Мұнан бөлек аудан әкімі тұрғындарды баспанамен қамту үшін Ұзынағаш ауылы кіреберісіне көп қабатты тұрғын үй салуды ұсынды. Өңір басшысы бұл жобаға қолдау танытты. Келесі жылы Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығы. Осыған байланысты аудан әкімі аумақтағы Жамбыл атындағы өнер мектебіне күрделі жөндеу қажеттігін жеткізді. Амандық Баталовтан жобалық сметалық құжатына 2 миллион теңге бөлуді өтінді. Бұл жобаға да облыс басшысы қолдау білдірді. Мадина Берікқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы.
Келер жылы Қапшағайда инвест жобалар қарқын алады. Қуаттығалада үш кәсіпорын кеңейтіліп, төртеуі жаңадан жұмысын бастайды. Ал Сарқан ауданында 2021 жылы спорттық әлеуметтік нысандар салынады. Алдағы жоба жоспарлар қала аудан әкімдерінің тыңдалымында таныстырылды. Қапшағай қуатты қала аймақтағы инвест жобалардың дені осында жүзеге асырылып жатыр. Қаржы құйып ісін ілгерілетуге ниеттілер қатары келер жылы да артады. 2021 жылға жеті жоба әзірленген, тыңдалымға келген шахар басшысы жоспарларын жіпке тізгендей баяндады. Бірі әйгілі Маревин Фуд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Кәсіпорын аумағын кеңейтіп, алкогольсіз сусындар өнімдерін нарыққа шығармақшы. Жылына қуаттылығы 10 000 тонна, қосымша 150 жаңа жұмыс орны ашылады. Табосы аумақтан құрама жем шығаратын агроөнеркәсіптік кешенде салынады. Арна индустриалды аймағында қолға алынған бастамаларға тежеу болып тұрған бір мәселе – инженерлік коммуникация желілері. Нұрлан Құматаев осыны қалыпқа келтіруге әкімнен қолдау сұрады. Қазір ол жерде инженерлік коммуникация жоқ. Сонымен біз ана жеті жобаны іске асыратын мекемелердің бәрін шақырдық. Мына жерде мощностарын бәрін көрсеттік. Олар қазір өздерінің мойындарын алып отыр. Су жүйесін және жол жүйесін өздеріміз жасаймыз дейді. Тек қана бізден сұрап отқаны жаңа пайыздыға, жаңа на электроснабжение пайыздыға 75 миллион бізге бөліп берсеңіз, біз оны өзіміз жүргіземіз онда. Ұсынысын аймақ басшысы құптады, бірақ жеті жоба бойынша жетекші компаниялармен тағы бір кеңесіп, қажеттіліктерін анықтап алуды айтты. Больше бизнесменами работать, чтобы приходили к тебе, вкладывали, заводы строили, фабрики строили. То, что Marvin Food расширяется, это здорово. То, что еще 30 гектаров, теплицы дополнительно будут строиться. Қала әкімінің әлеуметтік саладағы ұсыныстары да қолдау тапты. Қапшағайда 900 орындық жаңа мектеп құрылысы басталады. Құны 2,4 миллиард теңгелік жобаның сараптамалық құжаты әзірленген. Слайдта көрсетілген сызбасын Амандық Баталов ұнатты. Жаңа 120 орындық білім ошағының іргетасы Қосқұдық ауылында да қаланады. 2021-дің негізгі жоспарына баспанамен қамту ісі де еніпті. Это же город. Да, у меня, значит, 3,9 гектаров микрорайон. Он же микрорайон, 3,9 гектар жерім бар менің. Биыл ғана госакцисын жақында алдық, отдел строительства бердік. Соған мен 6 үйге заявки беріп жатырмын на строительство и на ИКС. Ну, на сеть. 6 үйге 60 квартиралық пәтерге. Значит, 81 миллион тенге маған керек қазір на строительство и 21 миллион тенге керек на инженерный сети. Қала маңындағы Шенгелді ауылында 13660 гектар суармалы жер. Алқапқа су жеткізу шаруалар үшін бас ауыртқан мәселе болып келген. Бұл бұйымтайдың шешімін қала әкімі тауып қайтты. Ирригациялық жүйені қалыпқа келтіруге облыстан тиісті қаржы бөлінеді. Сарқанда да 35 мыңнан аса суармалы жер бар. Аудан әкімі алға қойған меже оны толық игеру. Талғат Қайнарбеков келер жылы қос каналды толықтай жаңғыртып беруге облыс әкімінен көмек сұрады. Тәуке ашөзек суағарларын күрделі жөндеуіне 888 миллион теңге қажет. Жобаның сметалық құжаты дайын, ұсынысын облыс әкімі қуана құптады. Ақсу қант зауытына әкелінетін тәтті түбірдің басым бөлігін сарқандық шаруалардан. Сол себепті суармалы жерлер қолданысқа енсе, өнім көлемі де артуына негіз болмақ. Берік, надо развивать эти семьи. Жол абаттандыру құрылыс жұмыстары күн тәртібінен түспек емес. Шаруалардың әрқайсына Талғат Қайнарбековтің жобасы дайын. Әкім тек қажеттіліктерін сұрады. Ауданда жалпы 30 мектеп болса, соның 12-сі тозған. Күрделі жөндеуді қажет етіп тұр. Жағдайды саралаған аймақ басшысы білім ошақтары біртіндеп қалыпқа келтіріледі. Екеуі келер жылы жаңаланатынын айтты. Саялы өңір басшысы тау туризмінде түлетуді қолға алыпты. Жоңғарлатау ұлттық паркіміз бар, сондықтан да оны дамыту үшін біз жолдарымыз салуымыз керек. Сондықтан және облыс әкімінен қолдау алып, ол жолдарымызды ретке келтіріп алсақ, ертен туристер келеді, ертен жақсы объектілер ашылады. 25 шақырым қазір сыра. Тополевка мен Жалаңашқа дейін. Екінші бағытта кордоннан Жалаңаш көлге дейін 13 шақырым. Соның бәрін ретке келтіріп алсақ, ертен потенциал деген өте үлкен. Сарқандықтар салынса деп тосып жүрген тізімде спорттық нысан да бар. Ауданда бүгінде бірде-бір стадион жоқ. Өңір әкімі жеткіншектер үшін спорттық сауықтыру кешенін салып берсе деп өтініш білдіріпті. Әкімнің бірінші орынбасары жобаны қайта пысықтап, ұсыныс беруді тапсырды. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған.
Текелде келер жылы жаңадан шағын аудан бой көтереді. Жастарға қызмет көрсету ғимарат салынады. Оны қала басшысы әкім тыңдалымында Амандық Ғаббасұлына ұсыныс тастады. Әкім қолдады. Алтайлорғанның кіре берісі коттеджді қалашық маңында жаяу жүргіншілер өткелі салынады. Облыс орталығы мен Текел әкімі келер жылға жоспары мен ұсыныстары келесі бейне сюжетте. Баспана мәселесі текеліктер үшін өзекті. 906 тұрғын кезекте тұр. Оның 151 жетім, 450-і аз қамтылғандар. Сондықтан жаңа әкім Батыр Молдахмет осы мәселені шешу алғашқы кезекте екенін жеткізді. 2021 жылға 40 жалдамалы пәтер салуды ұсынды. Халық игілігі негізіндегі ұсынысқа әкім бірден келісті. Тіпті көп қабатты үйлерден шағын аудан салу керек деді. Жобаны іске асыру үшін не қажет? Біз соның барлығын береміз. Қаржы бөлінет. Енді сен үй салатын аумақты таңда. Бас жоспарды әзірле. Нұсқасын дайындаңдар. Текеледе жаңа шағын аудан болсын. Көп қабатты 7-8 үй салыңдар. Тағы Қазақстан бойынша ең ұзын Қонаев көшесі абаттандырылатын болды. Жасыл желектенеді. Монағала жолдары жөнделіп, көшелер жарықтанады. Жұмыспен қамту орталығы салынып, мәдениет үйі күрделі жөндеуден өтеді. Келер жылы шахтаның қалдық суын тазарту жұмыстарына 30 миллион қаржы бөлінеді. Батыр Молдахметов Текелідегі түйткілді су мәселесін де ескерусіз қалдырмады. Амандық Ғаббасұлы проблеманы шешуге қажеттісін сұрады. 13-4 миллион, чтобы завершить в этом году. Ауыз су мәселесін шешуге 13-4 миллион қаржы қажет. Бұған 4 ұңғыма бұрғыланады. Істі Сарытөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қолға алуға дайын. Қолдасаңыз, олар жұмысты жыл басында бірден бастайды. Жалпы келер жылы Текелде атқарылар істердің бірегейі осылар. Амандық Баталов жаңа басшының тек ұсыныстарын тыңдаумен шектелмеді. Бағдар берді. Басқаратын аумағына лайықты істі қолға алуды тапсырды. Инвестиция тарту жұмыстары назарда болсын деді. Тіпті идеясымен де бөлісті. Балық шаруашылығын дамыт. Текеліде тау суы бар. Пайдаланылады. Форельді шаруашылықты қолға ал. Істі бастасаң, туризм мен кәсіп қатар дамиды. Келіп балықты алатындар көп болады. Алғашында облыс аумағында сатасың. Кейін ел аймақтарына мүмкіндік болса, шетелдерден ұсыныс түсер. Сондықтан осы іске инвестор тап, қолға ал. Тыңдалым Талдықорғандық әкімнің ұсыныстарымен аяқталды. Келер жылы облыс орталығы іргесіндегі 3 саяжайға сумен жабдықтау желілері тартылады. Бұған жергілікті бюджеттен 1 миллиард 600 миллион қаржы бөлінеді. Сондай-ақ медициналық колледж бен қалаға кіреберіс 3-ші бөлімше маңында жаяу жүргіншілер өткелі салынатын болды. Қала әкімі абаттандыру және тазарту жұмыстарына техникалардың жеткіліксіз екенін еске салды. 39 техника қажет деді. Қаржы бөлуді сұрады 100 миллион. Мен әр жыл сайын айтам, Талдықорған үшін арнайы жеке техникалар қажет. Бұл облыс орталығы, сондықтан жеке құрылғылар болуы міндетті. Ескірген техникалардың барлығын жаңартыңдар. Бұл мәселені мен бұрыннан айтып келемін. Көшелерді қардан тазалайтын, сыпыратын техникалардың заманауын қарап, тексеріп жақсысын сатып алыңдар. Техникаға міндетті түрде бөлінеді. Алайда өңір басшысының қала әкімі жұмысына көңілі толмады. Инвесторлар тарту ісіне әлсіз екенін айтты. Индустриалды аймақтың жұмысы ілгері емес деді. Облыс орталығы өзге қалалар мен аудан орталықтары үшін үлгі болуға жет екенін алға тартты. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Елордада тұңғыш президент күніне орай халықаралық парламенттік конференция өтті. Онлайн өткен жиынға Өзбекстан, Қытай, Вьетнам, Ресей мемлекеттерінің парламент мүшелері қатысты. Ал ұлттық кітапханада түркі тілдес елдер өкілдері түрк әлемі және елбасы феномен атты халықаралық жиын өткізді. Мемлекеттік мерекеге орай ел астанасында өтіп жатқан шараларды астаналық тілшіміз баяндайды. Нұрсұлтан Назарбаев тәуелсіз Қазақстанда тұңғыш парламентаризмнің негізін қалап, конституциялық нормалар арқылы оны демократиялық мектепке айналдыра білді. Тәуелсіздік жолы елбасы жолы. Қазақстанның жаңа тарихы Назарбаев тұлғасымен егіз ұғым, дейді Нұрлан Нығматулин. Современный, успешно развивающийся Казахстан. Заман талабына сай жасап келе жатқан Қазақстан Нұрсұлтан Назарбаевтың ұстанған саясатының нәтижесі. Ол қоғамның сұранысына жауап бере алды. Ол алдын ала бәрін білді, саралай білді. Елбасы ұлттық жоғары деңгейдегі жету жолына нақты қадам жасады. Қазақстанның жаңа тарихы Назарбаевтың стратегиялық көрегендігімен байланысты.
Парламенттік конференция қатысушылар елбасының тарихи бастамаларының жемісін әлем жұрты көріп отырғанын айтады. Түркі академиясы ұйымдастырған шарада соның бірін Мырзатай Жолдасбеков есіне алды. Ол Нұрсұлтан Назарбаевты оқушы кезінен таниды. Мектепте оқушы Нұрсұлтанның ағайы болды, кейін президент Нұрсұлтанның ақыл кеңесшісі болып жанында жүрді. Америкада ең бірінші айтқан сөзі, біз Қазақстан өз еркімен халықтың адамзатты қыратын қаруды біз өз бетімізбен, өз етімізбен бір жоямыз деп. Бұл дүние жүзін дүр сілкіндірді. Ана жылы Обама президент болып тұрғанда Американың президенті осы атом ядролық қаруларға байланысты үлкен жиын өтті Америкада. Сонда Обаманың айтқан сөзі есімде, егер мына жиынға Назарбаев келмесе, бұл жиын өтпейтін еді деді. Түркі жұрты Нұрсұлтан Әбішұлын түркі әлемінің абызы деп біледі. Бұл түркі әлеміне сіңірген еңбегінің бағасы. Тәуелсіздік алған жылдан бастап елбасы түбі бір түркі мемлекетінің байланысын қайта жалғауға күш салды. Сөйтіп түркі елдері саммитіне үзбей қатысып, Түрксой халықаралық ұйымын құрды. Түркі ақсақалдар кеңесі де Назарбаев бастамасымен құрылды. Түркі ақсақалдар кеңесі және осы халықаралық түркі академиясының құрылуына бастамашы болды. Былайша айтқанда, түркі әлеміндегі барлық институционалдық құрылымдар мен ынтымақтастық ұйымдардың негізін қалады. Сол арқылы қазіргі кезеңде жалпы алтын арқа үзіліп қалған осы бауырластықты бекемдеуші тұғырлы тұлға ретінде бағаланады. Бірінде бірінші тұлға жөнінде фотограф Тұрар Қазанғапов жеке көрмесін осылай атапты. Мұнда автор тәуелсіз Қазақстанның бейбітшілігі мен келісімін дамытуға, нығайтуға елеулі үлес қосқан елбасының өмірі мен еңбек жолына арналған 40-тан астам туындысын қойған. Одна из моих любимых кадров это мұнда елбасының ел ішінде және сыртқы сапарында түсірілген суреттері қойылған. Мысалы, мына сурет Қытайда түсірілді. Мұнда Назарбаев президент емес елбасы ретінде барған еді. Маған мына сурет ұнайды. Ол 2018 жылы Астанада Нұрсұлтан Назарбаев ең үлкен жаңа жылдық шыршаны жаққан еді. Сонымен қатар ұлттық музейде осы күні елбасының тарихи рөлі туралы пікір алмасу өтті. Және ұлы даланың ұлы тұлғалары көрмесі ашылды. Көрмеде Әбу Насыр әл-Фараби, Құрманғазы Сарыбайұлы, Абай Құнанбайұлы, Жамбыл Жабаевқа арналған көркем шығармалар ұсынылды. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өкенов, Нұр Сұлтан. Пандемия кезінде жетісулық ұстаздар жалақысын кешіктіріп алған. Мұндай дерек Райымбек, Қаратал, Сарқан, Қарасай, Кербұлақ ауданы мен Текелі, Талдықорған қалаларында тіркелген. Бұл туралы облыстық білім саласына қарасты сапаны қамтамасыз ету департаменті мамандары мәлімдеді. Олар осы саладағы олқылықтарды мұғалімдер шағымымен жоспарлы тексеру кезінде анықтаған. Айтуларынша, қазір барлық ұстаз тиісті жалақыларын алып жатыр. Мұнан бөлек сала қызметкерлері облыстағы 29 мектепке профилактикалық бақылау мен кезектен тыс 37 тексеру жүргізген. Нәтижесінде мұғалімдер мәртебесі бойынша 6 құқық бұзушылық тіркелген. Осы ретте бір мектеп директоры жауапкершілікке тартылды. Мұғалімдер құқығы мен мәртебесін қорғауды мақсат еткен департамент 10 айда 254 өтініш қарап, оның 80% шешімін тапқан. Бірталай мұғалімдері, ата-аналары, оқушылары бізге жазады, бізге өз өтініштерін айтып жатады. Біз бәріне де ашықпыз. Сондықтан біздің сайтымыз бар, алым обылдық суы, sobachkamail.ru, біздің өзіміздің почтамыз бар, сол жаққа жазуға болады. Алым обыл control.kz деген біздің сайтымыз бар. Және де Facebook пен Telegram, Instagram-да біздің парақшаларымыз бар. Сол жаққа әр уақытта бізге хабарласуға болады. Отан алдында ант етті. Талдықорған гарнизоны 18-404 әскери бөлімі десанттық шабуылдаушы бригадасы жас әскерлерімен толықты. Кешегі 160-қа жуық бозбала бүгін еліне қызмет етіп, отанын қорғауға сапқа тұрды. Қолына қару алып, нағыз сарбаз атанды. Олар үшін бұл маңызды салтанаттың шараның бірі болып саналады. Себебі Қазақстан қарулы күштері элитасының қатарын толықтырды. Мұнда мерзімді әскери борышын өтеуге келгендер Нұрсұлтан мен Алматы қаласы, шығыс пен оңтүстік Қазақстан облыстарынан шақырылғандар. Олар алдағы уақытта десанттық шабуылдаудың қыр-сырын әскери тактикалық дағдыларды үйренеді. Сонымен қатар парашютпен секіру физикалық шымырлығын дайындайды. Бастысы темірдей тәртіп азаматтық жауапкершілікті бойына сіңіреді.
қарулы күштердің қатарына кіріп отыр. Ант қабылдаймын. Және Қазақстан халқына, оның заңды түрде сайланған президентіне антықты демін қалғанша адал болуға, өзімнің егеменді мемлекетімнің конституция мен заңдарын қастерлеп сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Бүгін Талдықорған қаласы 18-404 әскери бөлімінде әскери антты қабылдаған болатынбыз. Осы әскери антты қабылдағаннан кейін алдағы болашағымызда өзімізді өзгерістер болатынына сенімдімін. Мен өзімнің ісімді осы әскери іспен жалғастырғым келеді. Осы орайда десанттық шабуылдаушы әскерлері қатарына қосылғаныма және де осы бөлімнің әскері болғаныма өте қуаныштымын. Келер жылы Жетісудың атақты султаны тезек төреге 200 жыл. Осы орайда облыстық Сәкен Сейфуллин атындағы кітапханада жазба ақындар бас қосты. Олар қызыл репрессия құрбаны Құдиярхан Тезеков пен тезек төре жайлы жыр толғады. Қос тұлғаның өлеңімен суреттелген қаламгерлерге алғыс хаттар мен қаржылай сыйлықтар табысталды. Тезек төре 1820-1879 жылдар аралығында өмір сүрген. Ол бұрынғы Жетісу облысы Қапалы өзі Алтын Емел өңірінде дүниеге келген хан Абылайдың шөбересі. Онымен өз заманында Ресей және Қытай елдері секілді алпауыт империялар санасып отырған, көрші қырғыз елінің де ішкі сыртқы оқиғаларына белсенді араласқан тұлға. Тезек суырып салма ақын, күйші ретінде де қазақ әдебиетінде айтарлықтай ізін қалдырған. Ол күрделі кезеңде өмір сүрді Тезек төре. Мына шетінен қоқандармен қақтығыс болды, мына шетінен орыс отарлаушылары мына жерімізге дендеп еніп келе жатты. Сол екі оттың ортасында деуге болады, тезек төреге атасы Абылай хан секілді тірлік кешуге тура келді. Ол кісінің Сүйінбай, Бақтыбай секілді өнер адамдарына үлкен қамқорлық көрсетіп, жаңағы меценаттық жасағаны көпке белгілі. Күзеді қара суық, ел қашуға қамданған белім буып, қызылдың отряды сап еткендей алқын-жұлқын үйіме келді кіріп. Елді атқызбай оларды тоқтатқыздым, 80 жасты сұмдарға боқтатқыздым, барлығын өз мойныма түгел алып, артта қалған туысты жоқтатқыздым. Шар аясында жеңімпаз ақындар көп алдында өлең оқыды, қос тұлғаға арнау арнады. Жалпы облыстық мүшайраға 25 үміткер өлеңдерін ұсынған. Ақтық сынға тек олардың 14-і ғана өтіпті. Үшінші орын Кербұлақ ауданының қатысушысы Азамат Ақылбековке. Ал екінші орын Қапшағай қаласынан келген Берік Байыловқа бұйырды. Бірінші орынды Талғар ауданынан Нұрлан Әбдібеков еншіледі. Мен оның бүкіл өміріне жалпы шолу жасадым. Тезек төренің орыс билігіне қарсы істеген шаралары туралы айтылады. Тезек төренің өзінің болмысы, образы, жан жақтылығы, оның ақылдылығы, оның халқына қараған жалпы тезек төреге үлкен өзім білетін әңгімелерде шолу жасап шықтым. Біз тезек төрені сол тарихта шынайы бағасын беріп көтеруіміз керек. Ол кәсіби тарихшылардың айналысатын шаруасы. Жыр додасында 11 ақынға ынталандыру сыйлықтары табысталды. Келер жылы мүшайра жүлдегерлерінің толғау жырлары бір кітапқа топтастырылып шығарылмақ. Мұндағы басты мақсат Құдиярхан Тезеков пен тезек төренің өнегелі өмір жолын кеңінен насихаттау. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осындай болды. Келер күні амандықта болсын.